Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар, бүгін біз санның дәрежесі деген тақырыпты өтеміз. Мысалға, А-ның N дәрежесі, ол не деген сөз? А-ның N дәрежесі дегеніміз, А санын өз-өзіне N рет көбейту. Түсінді ма? Бұл жердегі N деп отырғанымыз бірден үлкен натурал сан. Енді мына жерде қараймыз, мына А-ның N дәрежесіндегі А дәреже негізі деп аталады. N деп отырғанымыз дәреже көрсеткіші деп аталады. Оқылуы А-ның N дәрежесі деп оқылады. Ары қарай 3'ten 5 derece isteyen 243 olup duruyor. O şerdeki 3 derece negizi. Al 5 de oturganımız derece kürsetkışı. Okuluğu 3'ten 5 derecesi 243'e ten degen söz. Arğaray. Sanının derecesinin mänin tabu kubeytu amalı arqılı orındaladı. Mısalğa 3'ten 5 derecesini biz kubeytu amalı arqılı 3 sanın öz-özüne kaçı ret kubeytemiz? 5 ret kubeytemiz. Sınıfı mesele 5 derece olup duruyor. 6 derece olsa biz 3 sanın öz-özüne 6 ret kubeytemiz. Егер біз 3-ті өз-өзіне 5 рет көбейтсек, бізде қанша шығады? 243 шығады. Себебі мына 3-ке 3-ті көбейтсек 9, ол 9-ды 3-ке көбейтсек 27, 27-ні қайтадан 3-ке көбейтсек 81, 81-ді 3-ке көбейтсек міне 243 шығып отыр. Ары қарай. Санның екінші дәрежесін сол санның квадраты деп атайды. Мысалға 7-нің 2 дәреже өрнегін оқылуы 7-нің екінші дәрежесі немесе 7-нің квадраты деп оқылады. Көбінесе мына 7-нің квадраты деп оқылады. Ары қарай. Санның үшінші дәрежесін сол санның кубы деп атайды. Міне. 4-тің үшінші дәреже өрнегінің оқылуы 4-тің үшінші дәрежесі немесе 4-тің кубы деп оқылады. Көбінесе мына 4-тің кубы деп айтылады. Ары қарай. Енді жақшасыз жазылған санды өрнектің құрамында санның дәрежесі болса, онда дәрежеге шығаруды басқа амалдардан бұрын орындау керек. Қараймыз, мысалға, мына мысал қараңдар. 16-ның 2 квадраты азайды 130. Енді мына жерде жақша жоқ, көріп тұрсыңдар ма? Жақшасыз, жақшасыз жазылып тұр өрнегіміз. Біз нені көрдік? Дәрежені көрдік. 2 дәрежені көрдік. Бірінші осы дәрежені орындаймыз. Дәрежені қалай орындаймыз біз? Міне, көбейту амалдарын орындаймыз. 16'nın kvadrat degenimiz 16'nın öz-özüne 2 ret köbeytu mısalğa. Endi 16'nı 16 köbeytsek bizde qancha chiqadi mana? 256 chiqadi. Ol 256'dan 130 alsak 126 chiqadi. Ondan keyin endi mana qarandar 120 ikinci misal 123 azaytı 12 jaqshaning sirtında kvadrat tur. Endi qaraymiz mana yerde jaqsha ko'rdik. Su ko'zi jaqsha ko'rsak birinchi o'si jaqshaning ichindagi amal o'rindiladi. Odan keyin bar mana daraja o'rindiladi. Сол кезде жақшаның ішін орындаса ол бізде 11-ге тең, 11-дің 2 дәрежесі. Ал 11-дің 2 дәрежесі деген сол 11-ді 11-ге көбейту. Сол кезде қаншаға тең болады міне? 121-ге тең болады. 11-ді 11-ге көбейтсек 121. Ары қарай, 3-ші. 19 көбейту 2-нің кубы. Енді бұл жерде енді бірінші нені көрдік? Мында жақша көріп тұрған жоқпыз, иә? Бірінші дәрежені көріп тұрмыз. Сондықтан да осы дәрежені бірінші орындаймыз. Сол кезде 19 көбейту 2-нің кубы дегеніміз 2-ні өз-өзіне 3 рет көбейтті. 3 рет көбейттік. Сөз 2-ні өз-өзіне 3 рет көбейтсек, міне 8 шығады. Енді 19 8 көбейтсек, ол бізде 152. Осымен оқушылар сабақ аяқталды. Жақсы, сау болыңдар.